Демалыспен денсаулықты ұштастыру. Спорттық мектеп оқушылары жаттығуларын үзбей жалғастыруда. Алайда спортшылардың тыңғылықты жаттығулары елімізде орын алған карантинге байланысты. Арнайы залдар демес үйлерінде өтуде. Жаттықтырушылардың тапсырмаларын онлайн жауап беріп орындап жатқан спортшылар турасында. Елімізде орын алған карантинге байланысты облысымыздың спорттық ұйымдары жабық режимде жұмыстарын жалғастыруда. Қазіргі таңда спорт мекемелерінің 70%-ға жуық қызметкері қашықтықтан жұмыстарын атқаруда. Сол себепті де спортшылардың жаттығулары да онлайн режимде өтуде. Это немного новое для них. Әрине, бапкерлер мен жаттықтырушылар үшін бұл жаңа режимдегі жұмыс қиынға соғуда. Мұндай жаттығулар бұрын соңды болмаған. Алайда бұл қиындықтарға қарамастан, олар шәкірттеріне керекті нұсқауларын ғаламтор желісі арқылы жеткізіп жаттығуларын уақытылы өткізуде. Я, спорт денсаулық кепілі демекші карантинге қарамастан аймағымыздың жас спортшылары жаттығуларын уақытылы өткізіп керекті жұмыстар жүргізілуде. Күнделікті жаттықтырушылар шәкірттеріне тапсырмалар берсе, балалар өз кезегінде атқарылған жұмыстары турасында бейне есеппен жауап қайтарады. Бұл жас спортшылар орындаған үй тапсырмаларынан үзінді. Және мұндай режимдегі жаттығулар төтенше жағдай аяқталғанша жалғасады. Бекежан Ардауғылы, Оксана Митюхина, Наталья Заяц, 5-ші арна.